Саламатсыз ба, студенттер? Дәріс номері 3. Тақырыбы уақытты өлшеу жүйелері. Жоспар. 1. Дүниежүзілік уақыт. 2. Белдеулік уақыт. 3. Жергілікті уақыт. 4. Жұлдызды уақыт. Және 5. Жазғы уақыт. Жердің ось айналасында айналуы дүниежүзілік уақыт шкаласын белгілейді. Жердің айналуы және күн мен түннің өзгеруі уақыттың ең табиғи бірлігін күнді анықтайды. Күн бұл аспан сферасының үш бекітілген нүктелерінің бірінің осы меридиандағы дәйекті жоғарғы шарықтау шегі арасындағы уақыт аралығы. Көктемгі күн мен түннің теңесу нүктесі. Күннің көрінетін дискісінің орталығы шынайы күн. Немесе экватор бойымен біркелкі қозғалатын және орташа күн деп аталатын жалған нүкте. Осыған сәйкес күн жұлдызды шынайы күн немесе орташа күн деп те аталады. 1884 жылдан бастап уақыттың барлық өлшемдерінде бастапқы меридиан Гринвич обсерваториясының меридианы болып саналады. Ал Гринвич меридианындағы орташа күн уақыты UT Universal Time деп аталады. Дүниежүзілік уақыт әлемінің көптеген обсерваторияларында арнайы қызметтер жүргізетін астрономиялық бақылаулардан анықталады. Бақылау үшін уақыт есебі туралы. Бір айға арналған астрономиялық күнтізбеде құбылыстардың сәттері дүниежүзілік уақыт бойынша беріледі. Уақыт есебінің бір жүйесінен екіншісіне ауысуы төмендегі формулалар бойынша орындалады. Бұл формулаларда берілгені ол дүниежүзілік уақыт, күннің жергілікті орташа уақыты, белдеу уақыты, уақыт белдеуінің нөмірі және Гринвичтен шығысқа қарай оң деп саналатын уақыт бірліктеріндегі географиялық бойлық. Жұлдызды уақыт. Астрономиялық бақылауларда жұлдызды уақыт қолданылады. Ол орташа күн уақытымен және дүниежүзілік уақытпен байланысты. Мұнда Гринвичтің түн ортасындағы жұлдызды уақыт, ал жақшаға салынған мәндер және сағаттың және ондық бөліктерінде көрсетілген. 9,86 секунд және 9,86 секунд өнімі 4 минуттан аспайтындықтан шамамен есептеулер кезінде оларды елемеуге де болады. Мәскеудің уақыт белдеуі. Мәскеу орналасқан екінші уақыт белдеуінің белдік уақыты Мәскеу уақыты деп аталады. Және ТМ мен белгіленеді. Ресей Федерациясының аумағындағы басқа нүктелердің белдік уақыты Мәскеу уақытына осы тармақтың уақыт белдеуіне белдеумен Мәскеу уақыт белдеуі нөмірлерінің айырмашылығына тең. Дельталық сағаттардың толық санын қосу арқылы алынады төмендегі формуламен. Жазғы уақыт. Көктемгі жазғы кезеңде Ресей, Қазақстан мен басқа елдердің аумағының едәуір бөлігінде жазғы уақыт енгізіледі. Яғни, барлық сағаттар бір сағатқа алға ауыстырылатын еді. Аударма, наурыздың соңғы жексенбісінде
таңғы сағат 2-де жүзеге асырылады. Күзгі-қысқы кезеңнің басында, қазанның соңғы жексенбісінде, таңғы сағат 3-те сағат қайтадан 1 сағат бұрын ауыстырылатын еді. Қысқа уақыт енгізіледі. Сондықтан көктемгі жазғы кезең төмендегі формуламен, ал күзгі қысқа кезең осы формулалармен есептелінеді. Уақытты өлшеу тарихы. Тәулік 24 сағатқа, әр сағат 60 минутқа бөлінеді. Мұндағы мыңдаған жылдар бұрын адамдар табиғатта көп нәрсе қайталанбайтынын байқады. Күн шығыста көтеріліп, батыста түседі. Жаз қыста ауыстырады. Және керісінше. Сол кезде уақыттың алғашқы бірліктері пайда болды. Күн, ай және жыл. Қарапайым астрономиялық құрылғылардың көмегімен жылына шамамен 360 күн, ал шамамен 30 күнде айдың силуэті бір толық айдан екіншісіне өтетін анықталды. Сондықтан Халди данагерлері 60-шы сандар жүйесін енгізге алды. Күн 12 түнгі және 12 күндік сағаттарға шеңбер 360 градусқа бөлінді. Әр сағат пен әр дәреже 60 минутқа, ал әр минут 60 секундқа бөлінді. Алайда, кейінгі дәл өлшеу бұл жетілдіруді үмітсіз бұзды. Жер күннің айналасында 365 күнде 5 сағат 48 минут 46 секундта толық төңкеріс жасайтыны белгілі болды. Ай жерді айналып өту үшін 29,125-тен 29,185 күнге дейін уақыт алады. Жұлдызды және шуақты күндер. Ереже бойынша аспанда кез келген жұлдыз таңдаймыз және белгілейміз оны. Дәл сол жерде жұлдыз бір күнде, дәлірек айтқанда 23 сағат 56 минуттан кейін пайда болады. Ал жұлдыздарға қатысты өлшенген күн жұлдызды деп аталады. Егер дәл болса, жұлдызды күн бұл көктемгі күн мен түннің теңесуінің екі қатарлы жоғарғы шарықтау шегі арасындағы уақыт аралығы. Тағы 4 минут қайда барады? Күннің айналасындағы жердің қозғалысына байланысты, ол жердегі бақылаушы үшін жұлдыздардың фонында күніне 1 градус ауысады. Оны қуып жету үшін жерге 4 минут қажет. Күннің жердің айналасындағы көрінетін қозғалысы мен байланысты күн деп аталады. Олар осы меридиандағы күннің төменгі шарықтау сәтінде басталады, яғни түн ортасында. Күн шуақты күндер бірдей емес. Солтүстік жарты шарда қыста жер орбитасының эксцентриктілігіне байланысты күн жазға қарағанда біршама ұзаққа созылады, ал оңтүстігінде керісінше. Сонымен қатар эклиптика жазықтығы жер экваторының жазықтығына бейім. Сондықтан 24 сағатқа тең орташа күндері енгізілді. Жердің күн айналасындағы қозғалысына байланысты ол жердегі бақылаушы үшін жұлдыздардың фонында күніне 1 градусқа ауысады. Жер оны қуып жеткенге 4 минут кетеді.
Сонымен жер 23 сағат 56 минутта өз осының айналасында бір айналым жасайды. 24 сағат күннің орташа күні күннің орталығына қатысты жердің айналым уақыты. Нөлдік меридиан. Нөлдік меридиан Лондонға жақын орналасқан Гринвич обсерваториясынан өтеді. Адам күн сағаттарында өмір сүреді және жұмыс істейді. Екінші жағынан астрономдарға бақылауда ұйымдастыру үшін жұлдызды уақыт қажет. Әр аймақтың өзіндік күн және өзіндік жұлдыз уақыты бар. Бір меридианда орналасқан қалаларда ол бірдей, ал параллель бойымен қозғалғанда ол өзгереді. Жергілікті уақыт күнделікті өмірге ыңғайлы. Бұл осы аймақтағы күн мен түннің ауысуымен байланысты. Алайда көптеген қызметтер, мысалы, көлік бір уақытта жұмыс істеуі керек. Сонымен Ресейдегі барлық пойыздар Мәскеу уақытымен жүреді. Жеке елді мекендер бірден екі уақыт белдеуінде көрінбеу үшін белдеулер арасындағы шекаралар сәл өзгерді. Олар мемлекеттер мен облыстардың шекаралары бойынша өткізіледі. Белдеу уақыты. Уақыт теңдеуі. Орташа және шынайы күн уақыттың арасындағы айырмашылық уақыт теңдеуі деп аталады және 20 минуттан аспайды. Ол мынаны білдіреді. Уақыт теңдеуі. Тиісінше шынайы күн уақытының формуласы. Бұл бекіту сұрақтары. Қолданылған ресурстар. Назарларыңызға рахмет.